ана тілінің 12-ші сабағына қош келдіңдер. Оқулықпен жұмыс жасаймыз. Жуан және жіңішке дауысты дыбыстар. Бірінші жаттығу: мәтінді түсініп оқы. Бәрінен де жақсы. Бір кішкене қыз көшеде анасынан адасып қалыпты. Ол анасын іздеп, бақырып жылапты. Оны көрген адамдар жұбата бастады. Сен жылама, біз сені қазір анаң алып барамыз. Сенің анаң қандай еді деп сұрапты. Сонда қыз жылап тұрып: сіз білмеуші ме едіңіз? Менің анам ең жақсы адам. Ол бәрінен де жақсы депті. Авторы Ыбырай Алтынсарин. Қандай керемет әңгіме, иә балалар? Әр адамның анасы өзі үшін ең биік тұлға, ең жақсы адам. Кішкентай қыз қайда адасып қалды? Кішкентай қыз көшеде адасып қалды, Ол не істеді? Ол жылады, анасын іздеді. Адамдар қызды не деп жұбатты? Сенің анаң келеді қазір деп жұбатты, Анасы қандай адам еді, балалар? Осы сұраққа жауап беріңдерші. Жақсы адам еді. Қыз оларға қалай жауап берді? Ол: соны да сіз білмейсіз бе? Менің анам ең жақсы адам ғой деп жауап берген. Жарайсыңдар. Балалар, бүгін ерекше тақырып, ана тақырыбы қозғалып жатыр. Сендерге қосымша тағы да ақпараттар беретін боламын. Анасының айтқан тыңдаған бала өскенде ең керемет асыл адамға айналады. Ал анасының көңіліне қаяу түсірмеген, ренжітпеген балалар әрқашан білімді және биіктерді бағындырады. Себебі ананың көңілі әрқашан балада, баланың көңілі далада деген осы шығар, балалар, Ендеше біз бұрынғы өтіп кеткен дүниелерімізді еске түсірейік, сабақтарымызды. Дыбыс және әріп. Қазақ тілінде неше әріп бар? 42 әріп бар. Дауысты дыбыстар және дауыссыз дыбыстар және белгісіздік. А, Ә, Е, О, Ү, И, О, Ө, А, Ә, У. Дауысты дыбыстарға жатады. Я, Ю, Е, Хе бұл дауысты дыбыстар. Осылардың ішіндегі біз жуан жіңішкені өтіп жатырмыз. Себебі сендер менімен бірге қайталаңдар. Екінші жаттығу. Мақалды көркем жаз. Күннің шуағы жылы, ананың құшағы жылы. Дауысты дыбыстарды жуан не жіңішке екенін айт дейді, балалар, Мақалдың ең бірінші мағынасына тоқталып өтейін. Күннің шуағы жылы, ананың құшағы жылы. Адам күннен энергия алады, Күнге жазды күні далаға шықсаңдар ыстық болып сондай болады. Ал ананың құшағының жылылығы ол бөлек. Ол ғаламат сезім. Бұл жерде дауысты дыбыстардың жуан не жіңішке екенін айт дейді. Күннің деген сөз жіңішке, дауысты дыбыстар қатарына жататын сөздер ү. Ананың деген жуан дауысты дыбыстар а, ы. Жылы дегенде жуан дауысты дыбыстарға жатады. Сөзі бар. Ал енді осы жерде балалар байқасаңыздар қалып кетті. Шуағы, құшағы деген. Міндетті түрде өздерің тапсырманы орындаңдар. Қазақтың тұңғыш ағартушысы ұстаз Ыбырай Алтынсарин. Туғанына 180 жыл болды, балалар, былтыр. Енді бұл тақырыпты неге қозғап отырмын? Себебі бағанағы бәрінен де жақсы деген біздің мәтіннің осы авторы Ыбырай Алтынсарин. Ең алғаш тұңғыш рет мектеп ашқан Торғай қаласында. Сендер секілді балаларға мектеп ашқан ағартушы ұстазымыз. Балалар, үшінші жаттығу. Төменде берілген сұрақтар бойынша өз отбасың туралы әңгімеле. Мысалы, қалай әңгімелейміз? Менің отбасымда 3 адам тұрамыз. Немесе 5 адам тұрамыз, Олар қайда жұмыс істейді? Менің анам үй шаруасында, ал әкем милиция болып жұмыс істейді. Ағаң, әпкең бар ма? Оның аты кім? Менің 2 ағам бар. Немесе өзіңнің ағаң жоқ болса, жоқ, ағам жоқ, бірақ менің әпкем бар. Әпкем
есімі Әсел. Мен өз бос уақытымда кітап оқығанды, анама көмектескенді жақсы көрем деп айтсаңдар болады. Және осы секілді етіп әңгіме құраңдар. Сау болыңдар.